Теңге нығайып келеді. Оған әлемдік нарықта мұнай бағасының қымбаттауы себеп. Бұл туралы ұлттық банк төрағасы Данияр Ақышев мәлімдеді. Оның сөзінше ұлттық валютаның нығаюына әлемдік валюталық сауда нарығындағы жағдай және теңгені еркін айналымға жіберу саясаты ықпал еткен. Жалпы елдің экономикасы шикізат нарығына тәуелді. Сондықтан қара алтын бағасының қымбаттауы теңгенің нығаюына негіз болып отыр. Бірақ экономиканы диверсификациялау, елбасының Астанада халықаралық қаржы орталығын құру туралы тапсырмасы Қазақстанның қаржы нарығын түбегейлі өзгертуі тиіс. Аталған орталық толық жұмысқа кіріскен кезде, оған әлемнің ірі қаржы мекемелері инвестиция құяды деп жоспарланған. Нәтижесінде бұл кешенді шараларының барлығы еліміз экономикасының дамуына жол ашады. Теңге курсы айдың басынан бері 3% нығайды, бірақ ары қарай теңге құнының нығаю туралы алдын ала болжам айтуға әлі ерте. Себебі еліміздегі қаржы нарығына толық сараптама жүргізу керек. Ақпан айында толық мәліметті жариялайтын боламыз. Ұлттық банк долларсыздандыру және еліміздегі қаржы нарығын әлемдік қоғамдастықтың талаптарына сай бейімдеуге бағытталған жұмысын жалғастырады.